Достар, ассалаумалейкум баршаға. Так, бүгін сіздермен Ақтілек шипажайы жайлы толық ақпаратпен бөлісеміз. Жалпы шипажай қайда орналасқан, оның басқа шипажайлардан ерекшелігі қандай, толық ақпарат береміз, достар. Бірінші сыртқы бөлігімен таныстырайын сіздерді. Кіреберіс осылай. Аумағы өте кең. Қанша жылдан бері үлкен сұраныстағы шипажайымыздың бірі. Және достар, бұның орналасқан жері прям орталық парктың жүрегі деп айтсақ болады. Қараңыздар. Мынау Сарыағаш ЛРК. Профсоюзный. Так, орналасқан жер осы, жігіттер. Жаңағы орталық парктың ортасында, мына жерде профсоюздің ағаштардың артында профсоюздің парк бар. Орналасқан жеріне мән беріңіздер. Былай жақындатып көрсетейін. Прям ну орманның арасында ғой, жігіттер. Так, тағы бір айтып кететін үлкен мәселе, жігіттер, достар, жалпы кез келген санаторияға келген кезде минералды судың қалай әсер етуі санаторийдің орналасқан жеріне тікелей байланысты. Себебі санаторийдің площадкасы аумағы өте кең болу керек. Тамаққа дейін жарты сағат алдын 250-300 грамм су ішкеннен кейін міндетті түрде 25-30 минут жүру керек, ана су сіңу керек шектердің барлығына. Сол себепті үлкен площадка керек. Осындай ну орман керек. Осы жерде жүріп серуендеп жарты сағат 40 минуттан кейін тамақ жей берсеңіздер болады. Қазір жалғастырамыз дальше.